Номері 13 дәріс. Тақырыбы көп машиналы және көп процессорлы есептеуіш жүйелері. Жоспары көп машиналы есептеуіш жүйелер, екінші көп процессорлы есептеуіш жүйелер. Құрылу түріне қарай есептеуіш жүйелер көп машиналы және көп процессорлы болып бөлінеді. Әдетте мысал ретінде көп машиналы есептеуіш жүйелері болып компьютерлік желілер, ал көп процессорлы есептеуіш жүйелер болып суперкомпьютерлер қызмет істеуі мүмкін. Көп машиналы есептеуіш жүйелер өзара ақпаратты әрекеттесетін біршама компьютерлерден тұрады. Машиналар қатар сондай-ақ бір-бірінен алыс қашықтықта орналасуы мүмкін. Мұнда әрбір компьютер өз операциялық жүйесі басқарумен жұмыс істейді. Сондықтан өзара әрекеттесетін машиналар арасындағы ақпарат алмасу операциялық жүйе арқылы басқарылатындықтан алмасу процедурасының динамикалық сипаттамалары біраз төмендейді. Көп машиналы есептеуіш жүйелерінде байланыс түрлері. Байланыс сипаттамасы бойынша үш түрге: жанама немесе әлсіз байланысқан, тікелей байланысқан, сателитті болып бөлінеді. Жанама немесе әлсіз байланысқан көп машиналы есептеуіш жүйелерінде ем бір-бірімен тек қана сыртқы есте сақтау құрылғылары арқылы байланысқан. 13-те бір суретте көп машиналы есептеуіш жүйе құрылымдық сызбасы көрсетілген. Мұнда ем арасындағы байланыс тек қана ақпараттық деңгейде қамтамасыз етіледі. Мұндай байланысты ұйымдастыру әдетте емде резервте ұстау жолымен кешеннің сенімділігін арттыру мақсатында қолданылады. Бұл жағдайда көп машиналы есептеуіш жүйелер жұмысын ұйымдастырудың бірнеше әдісі болуы мүмкін. Резервті ем сөнулі күйде болады және негізгі ем тоқтап қалғанда ғана қосылады. Резервті ем толық дайын күйде болады және кез келген уақытта негізгі емді алмастыра алады. Ол ешқандай тапсырманы орындай алмайды, немесе бақылау тапсырмаларын орындай отырып, өзін-өзі бақылау режимінде жұмыс істейді. Нәтижені шығаруда үзілісті толық болғызбау үшін негізгі және резервті ем бір мезгілде бірдей тапсырманы орындайды. Бірақ нәтижелерді тек қана негізгі ем береді. Істен шыққан жағдайда резервті ем нәтижелерді шығара бастайды. Тікелей байланысқан көп машиналы есептеу жүйесінің көптеген икемділігі болады. Мұнда үш түрлі байланыс бар. Ол 13-те бір суретте көрсетілген. Жалпы, біріншісі жалпы оперативті есте сақтау құрылғысы, екіншісі тікелей басқару, басқаша процессор-процессор байланысы, үшінші канал-канал адаптері. Жалпы оперативті есте сақтау құрылғысы арқылы байланыс, сыртқы есте сақтау құрылғысы арқылы байланысқа қарағанда анағұрлым күштірек болады. Себебі ақпараттық болса да процессорлардың оперативті есте сақтау құрылғыға тікелей қолжетімділігі бар. Процессорлар мен тікелей басқару каналдары арасындағы тура байланыс тек қана ақпаратты емес, сондай-ақ командалы болады. Бұл негізгі емнен қосалқыға ауысу серпінін жақсартады және ем толығырақ өзара басқаруын қамтамасыз етеді. Канал-канал адаптері арқылы байланыс ем арасында айтарлықтай тез ақпарат алмасуды қамтамасыз етеді. Мұнда алмасу үлкен массивті ақпараттар арасында жүргізілуі мүмкін. Ақпаратты жіберу жылдамдығы қатынасы бойынша канал-канал адаптері арқылы байланыс жалпы оперативті есте сақтау құрылғысы арқылы байланыстан, ал жіберілетін ақпарат көлемі қатынасы бойынша жалпы сыртқы есте сақтау құрылғысы арқылы байланыстан аз тұлады. Тікелей байланысқан көп машиналы есептеуіш жүйелері әлсіз байланысқан көп машиналы есептеуіш жүйелеріне тән барлық жұмысты ұйымдастыру әдістерін анағұрлым тиімдірек жүргізе алады. Жоғарыда айтылған екі байланыс және олардың түрлері туралы на 13-те бір суретте көрсетілген. Мұндағы P процессор, енгізу шығару каналы ESK және БК басқару құрылғысы. ПК
Перифериялық құрылғы CESH сыртқы есте сақтау құрылғысы. Электронды есептеуіш машиналары сателитті байланысқан көп машиналы есептеу жүйелеріне тән ерекшелік байланыс әдісемес емдердің өзара әрекеттесу қағидасы болады. Мұнда байланысу құрылымы жоғарыда қарастырылғаннан өзгешелігі жоқ. Көбінесе канал-канал адаптері қолданылады. Мұның ерекшелігі біріншіден ем өзінің сипаттамасы бойынша едәуір өзгешелеу болады. Екіншіден әрбір емнің орындау функциясының айырмашылығы және машиналардың нақты қатар бағынатын кездері болады. Негізгі ем көбінесе жоғары өнімді. Негізгі ақпаратты өңдеу үшін қолданады. Сателитті бағынышты төмен өнімді. Негізгі ем мен перифериялық құрылғылар мен сыртқы есте сақтау құрылғысы қашықтықтағы абоненттер мен және тағы басқа ақпарат алмасуды ұйымдастыруды қамтамасыз етеді. Кейбір көп машиналы есептеуіш жүйелеріне бір емес әрқайсы нақты функцияны орындауға бағытталған бірнеше сателитті электронды есептеуіш машинасы кіруі мүмкін. Сателитті көп машиналы есептеуіш жүйелерінде сенімділік көрсеткішіне елеулі ықпал көрсетпей-ақ өнімділікті анағұрлым ұлғайтады. Көп процессорлы есептеуіш жүйелер. Көп процессорлы есептеуіш жүйелер процессорлық жад регистрлері деңгейінде немесе оперативті жад деңгейінде ақпаратты өзара әрекеттесетін бірнеше процессорлары болады. Көп жағдайда өзара әрекеттесудің осы түрі қабылданған. Себебі анағұрлым жеңіл ұйымдастырылады және барлық процессорлар үшін ортақ оперативті жад құруды қамтамасыз етеді. Сыртқы жад пен енгізу шығару құрылғыларына ортақ қолжетімділік әдетте оперативті жад каналдары арқылы қамтамасыз етіледі. Маңыздысы көп процессорлы есептеуіш жүйелер барлық процессорлар үшін ортақ бір операциялық жүйе басқаруымен жұмыс істейді. Бұл есептеуіш жүйелерінің динамикалық сипаттамасын айтарлықтай жақсартады, бірақ та арнайы өте күрделі операциялық жүйе болуын талап етеді. Көп процессорлы есептеуіш жүйелерінің құрылымдық ұйымдастыру түрлері. Көп процессорлы есептеуіш жүйелерінің құрылымдық ұйымдастырудың үш түрі бар. Ортақ шинамен, қиылысқан коммутациямен, көп кірісті оперативті есте сақтау құрылғысымен. Ортақ шиналы көп процессорлы есептеуіш жүйелер барлық құрылғылар өзара ақпарат, адрес және үзіндіс сигналдары берілетін ортақ шина арқылы байланысқан. Ол 13:2 суретте көрсетілген. Интерфейс бір байланысты, яғни ақпарат алмасу кез келген уақытта тек қана екі құрылғы арасында жүретін болады. Егер де алмасуда екіден көп құрылғы қатысу керек болса, онда қақтығыс жағдайы болады. Оны приоритеттік жүйе және осыған сәйкес кезек ұйымдастыру арқылы шешіледі. Әдетте төрешілік функция қызметін процессор немесе ортақ шинаға барлық жүгінулерді тіркейтін және кешеннің барлық құрылғылары арасында уақыт бойынша шинаны үлестіретін арнайы құрылғы атқарады. 13:2 суретте ортақ шиналы көп процессорлы есептеуіш жүйелер көрсетілген. Мұнда процессорлар, енгізу шығару каналдары, оперативті есте сақтау құрылғылары ортақ шина арқылы байланысқаны көрініп тұр мына суретте. Артықшылығы, қарапайымдылығы, мұның ішінде кешенді өзгерту және де барлық қалған құрылғы үшін оперативті есте сақтау құрылғысының модульдерінің қолжетімділігі болады. Кемшілігі өзара әрекеттесу жылдамдығы жоғары болмайды. Себебі бір мезгілде екі құрылғы арасында ақпарат алмасу болады. Ортақ элемент шинаның болуы жүйенің сенімділігі салыстырмалы түрде төмен болады. Қиылысқан коммутациялы көп процессорлы есептеу жүйелерінде ортақ шиналы көп процессорлы есептеу жүйелеріндегі кемшіліктер болмайды. Мұнда құрылғылар арасындағы барлық байланыстар коммутациялық матрица көмегімен жүреді. Ол 13:3 суретте көрсетілген.
коммутациялық матрица КМ кез келген жұп құрылғыны бір-бірімен байланыстыра алады. Мұндай жұптар қанша болысы келсе, сонша бола алады, және байланыстар бір-біріне тәуелді емес. Мұндай бірнеше жұп құрылғыны бір мезгілде байланыстыру мүмкіншілігі кешен өнімділігінің өте жоғары болуына әкеледі. Бұдан басқа артықшылығы, қарапайымдылығы мен барлық құрылғылар интерфейсінің бірыңғайландырылуы. Сондай ақ барлық қақтығыстарды коммутациялық матрицада шешу мүмкіндігі. Маңыздысы, қандай да бір байланыстың бұзылуы барлық кешеннің істен шығуына әкелмейді, тек қана қандай да бір құрылғыны ажыратады. Яғни мұндай кешеннің сенімділігі айтарлықтай жоғары болады. Кемшілігі, ұлғайту күрделілігі жаңа коммутациялық матрицаны құруды талап етеді. Сондай ақ құрылғылар номенклатурасы көп болғанда коммутациялық матрица күрделі, абажадай, қолайсыз және қымбат болады. Көп кірісті оперативті есте сақтау құрылғылы көп процессорлы есептеуіш жүйелерде коммутация құрылғыларына байланысты барлық әрекеттер оперативті есте сақтау құрылғысында болады. Мұнда оперативті есте сақтау құрылғысы модулі оған қосылатын құрылғы санына тең болатын кірісі болады. Орталық коммутациялық құрылғысы бар қиылысқан коммутациялық көп процессорлы есептеуіш жүйелерден айырмашылығы. Көп кірісті оперативті есте сақтау құрылғылы көп процессорлы есептеуіш жүйелерде коммутация құралдары бірнеше құрылғылар арасынан бөлінген. Мұндай ұйымдастыру коммутация жүйесінің өзін біршама жеңілдете отырып, қиылысқан коммутациялық көп процессорлы есептеуіш жүйелеріндегі барлық артықшылықты сақтайды. Ол көп кірісті оперативті есте сақтау құрылғы көп процессорлы есептеуіш жүйелері 13-4 суретте көрсетілген. Қорыта келе бұл дәрісте көп машиналы есептеуіш жүйелер түсінігі және олардағы байланыс түрлері туралы айтылды. Сондай ақ көп процессорлы есептеуіш жүйелер түсінігі және оның құрылымдық ұйымдастыру түрлері туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.